Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Сіздермен бірге математика пәнінің оқытушысы Арсейітов Амангелді Құмарұлы. Бүгінгі сабағымызда бір модульді логарифмдік теңдеуді қарастыратын боламыз. Сонымен тақырыбымыз модульді логарифмдік теңдеу және теңдеуіміз модуль астында логарифм 3 негізді x минус 2 тең 2-ге модулі бар. Логарифмдік теңдеу. Есептің берілгені, берілген теңдеуді шешіңіз. Осы теңдеуді шешуге кірісеміз. Есептің шешуі. Алдымен теңдеудің анықталу облысында барамыз. Ол үшін логарифмнің анықталу облысын еске түсірейік. Логарифм астындағы өрнек оң болу керек. Яғни логарифм астындағы өрнек артық нөлден болу керек. Бұдан берілген теңдеудің анықталу облысы шығады. X артық 2-ден. Модульдің анықтамасын қолданамыз. Бұл жерде қандай санның модулі 2-ге тең деген сөз. Яғни логарифм 3 негізді x минус 2 қандай санға тең болғанда оның модулі 2-ге тең. Біз білеміз, 2-нің модулі 2-ге тең және минус 2-нің модулі 2-ге тең. Сондықтан бізде модуль астындағы өрнек, логарифм 3 негізді x минус 2 плюс 2-ге немесе минус 2-ге тең болу керек. Яғни логарифм 3 негізді x минус 2 2-ге немесе минус 2-ге тең болу керек. Яғни осы екі жағдайдың біреуі орындалу керек. Енді логарифмдік теңдеуді шешуді еске түсірейік. Бұл ең қарапайым теңдеулердің түрі. Мынау логарифм астындағы өрнек b-ның орнында тұр. Негізі a-ның орнында 3 тұр, c-ның орнында 2 тұр. Логарифм анықтамасы бойынша b тең a-ның c дәрежесіне. Яғни бірінші жағдайда x минус 2 тең 3-тің квадратына, екінші жағдайда x минус 2 тең 3-тің минус 2 дәрежесіне. Сонымен біз логарифм анықтамасын қолданып, екі жағдайды да ашып жаздық. X минус 2 тең 3-тің квадратына, немесе x минус 2 тең 3-тің минус 2 дәрежесіне. Бұдан бірінші теңдеуден 3-тің квадраты 9, 2-ні оң жаққа шығарамыз, минустан басымен тұрған 2 оң жағына плюс 2 болып шығады, 9 қосу 2-міз 11-ге тең. Енді осы 11 анықталу облысына тиісті ме, жоқ па тексерейік. Бізде анықталу облысы x артық 2-де болу керек. 11 2-ден үлкен, яғни 11 2-ден артық, сондықтан 11 берілген теңдеудің түбірі. Екінші жағдайда x тең болады, 3-тің минус 2 дәрежесі ол 9-дан 1, минус 2-ні оң жаққа шығарамыз, плюс 2 болады, 2 қосу 9-дан 1, бұл 2 бүтін 9-дан 1, немесе 9-дан 19, ол да 2-ден үлкен, яғни анықталу облысына тиісті. Сонымен бізде алынған екі түбірдің екеуі де теңдеудің түбірі болады екен. Сонымен берілген есептің жауабы екі түбірі бар, 11 және 9-дан 19. Сонымен құрметті оқырмандар, біз бүгінгі сабағымызда бір модулі бар логарифмдік теңдеуді шештік. Бұл жерде модульдің анықтамасын қолдандық. Қарапайым логарифмдік теңдеу, бұл түрдегі теңдеулер логарифмнің анықтамасын қолдану арқылы шешіледі. Біз логарифм анықтамасын қолданып, мына жерде теңдеуді шештік. Содан кейін алынған түбірлердің анықталу облысына тиісті, тиіс еместігін анықтадық. Бізде екі түбір де анықталу облысына тиісті екен. Яғни алынған екі түбірдің ішінде бөгде түбір жоқ. Екеуі де берілген теңдеудің түбірлері болып шығады. Сонымен есептің жауабы 11 және 9-дан 19 болды. Сіздерге барлығы түсінікті болды ғой деп ойлаймын. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар, егер бейнеролик болса лайк қойыңыздар, репост жасаңыздар. Мен бұдан әрі де математика мен математикалық сауаттылықтан материалдарды дайындап, каналға жүктеп отыратын боламын. Зейін қойып тыңдағандарыңыз үшін көп көп рахмет, келесі кездескенше.